Қазақстан ұлттық арнасында еліміздің ең үздік жоғарғы оқу орындары батыс пен шығыс, оңтүстік пен солтүстіктен келген 32 команда дара ұлттық білім бәйгесінде бақ сынайды. Ең алғыр, ең білгір, ең интеллектуал команданы біз анықтаймыз. Армысыздар, эфирде дара білім бәйгесі. Біздің бас демеушіміз Теңізшевройл мұнай-газ компаниясы. Ендеше еліміздің әр тарапынан келген бүгінгі қатысушыларымыз таныстырсақ, Қазақ ұлттық өнер университеті Шабыт командасы Астана. Академик Зұлқарнай Алдамжар атындағы Қостанай әлеуметтік техникалық университеті Алдамжар командасы Қостанай. Султан Махмұт Торайғыров атындағы университет Тәуекел командасы Павлодар. Амангелді Құсайынов атындағы Еуразия гуманитарлық институты ЯГИ командасы Астана. Сонымен бірінші кезең кім жылдам? Қымбат достар, өте мұқият болыңыздар. Мен сіздерге қазір ойынның ережесін жақсылап таныстырам. Бірінші кезеңде әр командаға 5 ұпайдан беріледі. Бар жоғы 9 сұрақ қойылады. Батырманы кім бірінші басса, мен сұрақ қойып біткеннен кейін кім бірінші басса, сол команда жауап береді. Бірақ батырманы бір ақ адам басады. Ол кім? Команда капитаны. 9 сұрақ. Ойлануға 20 секунд уақыт беріледі. Кім жылдам? Кім жылдам? Сол жауап береді. Егер қарсылас команда жауап бере алмаса, қателессе, онда қарсы командаға мүмкіндік беріледі. Ойыншар түсінікті ғой? Иә. Ендеше кеттік. Бірінші кезеңнің қос командасын ортаға шақырсақ, алдарыңызда Шабыт командасы. Қатысушылар: Қарақат Бүлігенова, Мадияр Аруманов, Бақыт Жораев, Толғанай Артықбаева, Күлстан Тоқаева және команда капитаны Жантас Еркін. Шабыт! Қанаттандырады! Шабыт пен бүгін білім сайыстыратын Тәуекел командасы. Қатысушылар: Нұрайым Ұзақбаев, Бекболат Ерболат, Камила Бейсенбай, Сара Абдол, Камира Сырымбетова және команда капитаны Нұрхан Ералы. Тәуекел! Қалдың шығар! Тәуекел, қалай дедіңіздер? Тәуекел тауды жығар. Тауды жығады. Білімді? Мыңды жығады. Соған тілектеспіз. Барлықтарыңызға сәттілік. Командалар, ойын шарты түсінікті ғой? Иә. Yeah. Еш саспаңыздар. Сіздер мектепте үздік оқыған, жоғарғы оқу орнында алдында келе жатқан азаматсыздар. Өздеріңізге және командаластарыңызға сеніп, барларыңызды, білгендеріңізді көрсетуден, жүрістеріңізден жаңылмауларыңызды сұраймын. Дайын болсақ, кеттік. Сұрақ. Түркі тілдес халықтың бірінің бас қаласы, ыдыс аяқ түрімен аттас, ол қай шаһар? Жантас, Шабыт командасы, жауап бересіздер. Жантас, кім команда капитан шешу керек, кім жауап беретін? Түркі тілдес халықтардың бас астанасы ол Испиджаб қаласы. Испиджаб қаласы. Иә. Yeah. Өте жақсы жауап. Жауап, иә. Бірақ сіз қателестіңіз. Сонымен, сіздерден нұсқа бар ма? Нұрхат, нұсқа бар ма? Біздің топтың ойынша... Кім жауап береді? Ыдыс аяқ атауына ие қала, түркі тілдес халықтардың, Түркістан. Сіздердің жауаптарыңыз қабылданбай, дұрыс емес, Қазан қаласы болған. Екінші сұрақ. Ұлықбек Есдәулеттің сөзіне, Төлеген Мұхамеджановтың әніне жазылған «Галактика» туралы шығарманы Роза Рымбаева танымал етті. Ал оны алғаш рет 1609 жылы Галилео Галилей телескоп арқылы зерттеген. Біз нені жасырып тұрмыз? Көктер, Шабыт командасы,
Жантас. Бізде шабыт командасынан жауап беретін Мадияр Мырза. Мадияр Мырза. Керемет ән, бұл Алатаудың бөктері туралы әдемі ән болған. Куә бол жұлдыз, куә болайым, куә бол Алатауым. Яғни, жұлдыз туралы керемет ән деп білеміз ішіндегі. Галилео Галилейде сол нәрсені зерттеген болатын деп ойлаймыз енді. Азық шешім болмаса. Жоқ, дауысыңыз керемет екен, дауысыңыз жақсы. Әсіресе қол саққандарыңыз да күшті болды, бір ауыздан. Жауап қабылданбай, дұрыс емес. Біздің топтан жауап беретін Бекболат. Менің ойымша бұл жауап құс жолы Розарамайдың орындауындағы. Осы Галилео Галилей осы кезінде осы құс жолын зерттеген. Сол себепті осы жауапты ойлаймын. Сіз жаңа бір жұлдыз бар деп айттыңыз, жұлдыз туралы. Иә. Yeah. Құрамында күн секілді 100 миллиардтан астам жұлдыз күретін жол, ол құс жолы жауап қабылданды дұрыс. 5 ұпай. 5 ұпай сіздердікі. Әрі қарай. Әкесі тышқан. Шешесі құстан деп жасырылатын жұмбақтың шешімінің 2019 жылғы әлемге тараған қандай дертпен ықтимал байланысы бар? Қызылдар уақытынан бұрын басып қойды, сұрақ қойылмай жатып қой. Сіздерде мүмкіндік бар? Яғни, шабыт командасы. Біздің шабыт командасынан Мадияр Мырза жауап береді. Мадияр. Әкесі тышқан, шешесі құстан деген, бұл енді 2019 жылы 2020-2021 үлкен бір әлемдік дерт болды. Ол яғни COVID-2019, ал оның ішінде көмектесіп тұрған жарғанат. Мадияр Мырза, негізі қай мамандық иесі боласыз болашақ? Болашақ актер. Актер, дәрігер болу керек сияқты сізге. Бәрін тарқатып айтып бердіңіз. Түсінікті ғой. Жауап қабылданды дұрыс. Есеп 5-5. Келесі сұрақ. Үстел үстінде 2 алма, 3 қызанақ, 1 картоп және 6 сәбіз тұр. Салат дайындау үшін 6 сәбізді турап тастадық. Ботаника жүйелеуіне сәйкес үстелде қанша жеміс қалды? Қызылдар бірінші басқан екен. Біздің топтан жауап беретін Сара. Сара ханым. Үстелдің үстінде 2 жеміс қалды. Үстелдің үстінде 2 жеміс қалды. Сіз қай-қай жемістерді айтып тұрсыз? Алма. Алма. Қанша жеміс қалды сонымен? 2. 2. Алма, 2 алма. 2 алма. Иә. Yeah. Жеміс тек қана алма, иә? Иә. Сара. Саралап айттыңыз. Әрине. Жақсы жауап бердіңіз. Бірақ сіздің жақсы жауабыңыз қате болып шықты. Жауап бар ма? Шабыттықтар. Шабыттықтар, басып қойдыңыздар ғой. Жантас кім жауап береді? Біздің шабыт командасынан Гүлстан ханым жауап береді. Гүлстан. Қанша жеміс қалды? Жалпы үстел үстінде 12 көкөніс жеміс тұр, оның 6-сы сәбізін турап тастаса, бізде 6 жеміс қалды. Столдың үстінде. Сіз математиксіз ғой деймін, иә? Жоқ. Мысалы қараңыз, нақтырақ дәлдеп кетейін, бізде 2 алма, 3 қызанақ, сонда 5 картоп пен біреу, сонда 6 ауға қалды. Ал 6 сәбізді турап тастады. Жауап қабылданды. 4 ақ жеміс қалды. Ешкім дұрыс жауап бере алмады. Келесі сұрақ. Өте мұқият болыңыздар. Зейнолла Шүкіровтің өлеңіндегі жазда жайраңдап ағатын толқынына бір сұлуды құмар еткен өзен ежелден бері талай өркениеттің куәсі. Соған сай әртүрлі атауы бар. Мысалы, ағылшын шығыстанушысы Гайла Стрэнджтің кітабында шаш деп аталады. 14-ші ғасырда моңғолдар Гүлзариян деген, арабтар Сейхун депті. Біз жасырған өзенді табыңыз. Шабыт командасы. Шабыт командасынан мен жауап беремін. Яғни команда капитаны Жантас жауап береді. Жантас. Сіздер жасырып отырған өзен Жейхун, Мағжанның өлеңінде келетін Жейхун, Сейхун деп келетін. Бұл Сырдария өзені жасырып отырған. Сырдария. Аха. Сырдария өзені. Қанша дария бар өзі? Екі дария бар. Жейхун, Сейхун, Сырдария және Әмудария. Бәлкім Әмудария шығар? Жоқ, Сырдария. Ол Сейхун ғой, ол болады. Солай болады. Соңғы жауабыңыз ғой. Иә. Соңғы ары нақты жауап болады. Дұрыс айтқан екен. Есеп онда 5. Сұрақ.
Бұқаралық ақпарат беттерінде оны Нобель сыйлығын алған тұңғыш қазақ дейді. Алайда Достай Раманқұловқа бұл сыйлық жекелей берілмеген. Мәртебелі сыйлық ол еңбек еткен ұйымға беріліп, марапат тізіміндегі 11 адамның қатарында отандасымызда болған атом энергетикасына қатысы бар ұйымды атаңыз. Көктер, яғни шабыт командасы. Жауап беріңіздер. Жантас, кім жауап береді? Сіздердің командаларыңыздан? Біздің командамыздан мен жауап беремін, Жантас. Жантас. Бұл команда ұйымның аты, атауы. Нақты айта алмаймыз, бірақ Невада Семей деп отырмыз. Невада Семей, ұйым солай аталады. Және осылай құрылған. Жауап дұрыс емес. Тәуекел. Нұрхан. Кім жауап береді? Біздің топтан жауап беретін мен, Нұрхан. Менің ойымша МАГАТЭ деген ұйым. МАГАТЭ? Нұрхан, сіз команда капитансыз. Сіз дұрыс жауап беруге міндеттісіз. Білесіз ғой, иә? Иә, әрине. Және бұл міндетіңізді осы жолы өте жақсы орындап шықтыңыз. Жауап қабылданды, дұрыс. Есептеңесті. Сұрақ. Қандай сағат тәуліктің тек екі уақытын дұрыс көрсете алады? Нұрхан, кім жауап береді тәуекел командасы? Біздің топтан жауап беретін Бекболат. Бекболат. Мен ойымша жұмыс жасамайтын сағат тәуліктің екі уақытын дұрыс көрсете алады деп ойлаймын. Жұмыс жасайтын сағат бола ма? Ну, істемейтін деген сағат қой. Жұмыс жасамайтын сағат, демалыстағы сағат, тоқтап тұрған сағат. Жауабыңыз дұрыс! Сұрақ. Бұл өсімдіктің латынша аты роза. Ол Раушанның ең жақын жабайы туысқаны. Бірақ оның қазақша атынан дәл латыншадай романтикалық леп еспейді. Бір бөлігі жануар аты болса, екіншісі иіс сезу мүшесі. Шипалы өсімдікті табыңыз. Шабыт командасы. Жантас, микрофонды алыңыз, кім жауап береді? Команда капитан айту керек. Біздің шабыт командасынан Гүлстан ханым жауап береді. Бізде дұрыс жауап ит мұрын деп ойлаймыз. Өткені ит бізде жануар атауы, ал екіншісі иіс сезу мүшесі мұрын. Сіздің жауабыңыз дұрыс! Сұрақ. Адамда 10 саусақ болады, 10 қолда қанша саусақ? Тәуекел командасы. Нұрхан, кім жауап береді? Бұл сұраққа жауап беретін мен, Нұрхан. Біздің жауап 50. 50 саусақ? Иә. Адамда 2 қол, 10 саусақ. Яғни онда 1 қолда 5 саусақ болса, 5-ті 10-ға көбейтеміз, 50 болады. Дұрыс жауап! Жауап дұрыс. 15-20. Тәуекел командасы алда келе жатыр. 9 сұрақ ойнатылды. 9 сұраққа мінекей 20-да 15 есебімен алға шыққан тәуекел командасын құттықтаймыз. Нұрхан. Алла, командалар саған бара жатыр, күтіп алсаң. Бірінші кезең кім жылдам, және де жылдам болуға 5 сақ бал ұпай жетпей қалды. Өкінішті, иә. Десе де енді команданың дайындығы қандай? Дайындығы керемет, жақсы болды. Өз өнерімізге, өз білімімізге, өз күшімізге сендік. Абай атамыз айтқандай, өзіңе сен, өзіңді алып шығар, еңбегіңмен ақылын екі жақтап дейді. Сондықтан да еңбек пен ақыл бізді ешқашан да жерге тастамайды деп ойлаймын. Оның үстіне шабыт командасы, шабыт қашанда бар. Солай ғой, иә? Енді команда туралы бір ерекше ақпар бар екен, айта кетсеңіздер. Біздің барлық облыстардан келіп жатқан командалар әртүрлі облыстан келіп жатыр ғой. Ал біздің шабыт командасындағы 6 команданың мүшелері 6 облыстан, тіпті осы ұлттық бәйгені халықаралық деңгейге көтеріп тұрғанда біздің команда деп есептейміз. Себебі мен есімім Жантас Еркінұлы, Монғолия қаласынан, жаңағы Байынөлке қаласынан туған. Біздің команданың тағы бір мүшесі Өзбекстан қаласынан келіп жатыр. Сондықтан да біз сияқты құрама жоқ деп ойлаймын сіздердің ойындарыңызда. Бірақ барлығымыз бір қазақпыз. Жобамыздың бір ерекшелігі бұл жерде білім бәйгесі ғой. Бірақ екіншіден шынымен сіздердей бір харизма болса, құбақ. Солай ғой. Олай болса, сәттілік тілейміз. Біздің жоба әрі қарай жалғасады. Қанаттандырады! Кім
Тим жылдамға қатысатын келесі қос команданы ортаға шақырғым келеді. Алдарыңызда Алдамжар командасы. Аңсаған Истияров, Александра Папушой, Назира Тұрмағанбетова, Айым Тақтарбекова және команда капитана Мадина Букенова. Келесі команда Яги командасы. Қатысушылар Нұралы Құрбан, Әсия Маратова, Сапар Бейсен, Диана Мұқышева, Бейбет Тілеужан және команда капитаны Ерасыл Бекен. Яги! Яги! Алға! Алдамжар Яги, жаңа бірінші ойыннан көрдіңіздер. Барлық шарттар түсінікті шығар деп ойлаймын. Ең бастысы фальстарттан қателеспеуге тырысыңыздар. Мадина, Ерасыл және Алдамжар командасымен Яги команда капитандарына әтие айтып отырмын. Мұқият болыңыздар. Ұзын шапан аяғыңа оралады, ұзын мойын арағыш мойныңа оралады деп мақалдың қай бір сөзін өзгертіп жібердік. Секунд қалды. 4 2 Біздің команданың жауабы ұзын шапан аяғы. Команда капитаны өзіңіз жауап бересіз бе, Мадина? Әрине. Ұзын шапан аяғы оралады, ұзын орамал мойныңа оралады. Жауап қабылдаймын ба? Иә. Қабылдаймын. Өзіңіз айттыңыз қабылда деп. Және сіздің жауабыңыз қате. Яги командасы жауап бар ма? Я біздің топтан Әсия жауап береді. Ерасыл, Әсияға берді. Әсия. Мен дұрыс пе дұрыс емес екенін білмеймін, бірақ мойын орағыш деген ол екі бөлек сөз, мойын орағыш. Ұзын шапан аяғыңа оралады, ұзын тіл мойыныңа оралады. Жауап қате. Сұрақ. Бұл буын аяқтыларға апельсин, лимон, қойдың жүнінің иісі ұнамайды. Олардан құтылу үшін осы заттарды үйдің бұрыш-бұрышына қою жеткілікті дейді мамандар. Ал олардан сескенуді арахнофобия дейді. Біз қай буын аяқтыны жасырып тұрмыз? Яги командасы, Ерасыл, кім жауап береді? Біздің командада мен жауап беремін, капитан. Осы сұрақтың жауабы өрмекшілер. Өрмекшілер? Иә. Тым асығыс жауап емес пе? Қазақ үшін қандай жәндік киелі болып саналады? Ерасыл. Арахнофобия. Иә, бүкіл әлем өрмекшіден қорқуы мүмкін, бірақ қазақтар өрмекшінен қастерлеген, құрметтеген. Жауабыңыз дұрыс. Есеп 5-0. Яги командасы алға шықты. Сұрақ. Тауық еті қосылған бәліштің бағасы дүйсенбіде 100 теңге болды, сейсенбіде 10%-ға қымбаттап, сәрсенбіде 10%-ға арзандады. Бейсенбідегі бағаны табыңыз. Көктер командасы. Біздегі жауап 99. Неге ойлап тұрсыз, жауап дұрыс қой. Есеп 5-5. Сұрақ. Ежелгі үнді философиясында тіршілік иелерінің бір-біріне айналу мүмкіндігін осы терминмен атайды. Өлім өмірге қарсы қойылған зауал емес, өмірдің басқа түрлеріне өту жол деп түсіндіреді. Математикадағы жиі қолданылатын терминмен қыз баланың есімін біріктіретін жазса да осы ұғым шығады. Біз жұмбақтаған не нәрсе? Иә, Ерасыл. Біздің топтан Нұралы жауап береді осы сұраққа. Иә, Нұралы. Менің ойымша карма. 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 Қателестіңіздер. Қателестіңіздер. Мәдина, жауап бар ма? Алдамжар командасында. Уақыт бітті. Нобель сыйлығының иегері Мо Янның өмір мен өлім арасы деген романы Сансара философиясына негізделген. Әрі қарай жалғастырамыз. Келесі сұрақ. Астық тектес өсімдіктердің тұқымының өз атауы бар. Ол сөз бағалы металл атауымен тіркесіп, гимнімізде кездеседі. Ол не? Сонымен, Яги, Ерасыл кім жауап береді?
біздің топтан Сапар жауап береді. Осы сұрақтың жауабы. Мен жауабым алтын. Алтын! Жауап дұрыс емес, қабылданбайды. Сонымен, Мадина, команда капитан кім жауап береді? Біздің командадан жауап беретін Александра. Александра. Александра, Саша. Біздің ойымша ол Дән. Дән. Астық тектес өсімдіктердің деп сұрап жатырмыз, тұқымның өз атауы бар. Дұрыс! Онда бес. Қазақтың осы мақалында тауық түс көреді. Ұйқысы түсінде не көреді? Сонымен... біздің командадан командасы. Жауап беретін мен... Тауықтың түсіне не кіреді? Тауық түс көрмейді. Өте ұтымды жауап. Тауық түс көрмейді. Жауапты қабылдайым. Мадина, команда капитаны қателеспеу керек. Сіз бұл жолы қателестіңіз. Сонымен қазақтың осы мақалында тауық түс көреді, ұйқысы түсінде не көреді? Ерасыл кім жауап береді? Мен жауап бере салайын. Мына мақалда қазақтың осы мақалында тауық түс көреді, ұйқысы түсінде не көреді дегенде жауап түс көреді. Ерасыл, команда капитан қателеспеу керек деп едің, бұл жолы екі команда капитанда жаңылды жауап қате. Тауықтың түсіне тары кіреді. Сұрақ. Бұл амоним сөз. Оны әрі тәулік мезгіліне, әрі адамның бет әлпетіне қатысты, әрі алуан түрлі реңкті атап өткенде қолданады. Бұл қандай сөз? Ерасыл, команда капитаны. Біздің топта бейбіт жауап береді бұл сұраққа. Бұл жауаптың сұрақтың мәні түс. Ой, түс, иә. Сіз бұл жолы жауап беретін адамды дұрыс таңдадыңыз. Жауап дұрыс. 8-ші сұрақ, есеп 10-10. Мақтағыз бен мысық ертегісінде екеуінің арасындағы дау кептірілген жемістен басталатыны белгілі. Ол қандай жеміс? Біздің жауабымыз негізгі дауға себеп болған мез, бірақ мында сұрақта жеміс сұрап тұр, жеміске жүзім. Дұрыс жауап бердіңіз. Көкшетау мен Астананың арасы 310 шақырым. Ақмола облысының орталығынан Елордаға аттанған электр пойызы сағатына 60 км жылдамдықпен карта бойынша солтүстіктен оңтүстікке қарай жүйткіп келе жатыр. Ал осы пойыз түтіні қай бағытқа қарай шығып тұр? Осы пойыз түтіні қай бағытқа қарай шығып тұр? Сонымен ЯГИ командасы Ерасыл кім жауап береді? Біздің командадан Сапар жауап береді. Мен жауабым солтүстікке қарай. Солтүстікке қарай. Жауап қате. Сонымен Мадина. Біздің жауап пойыздың түтіні пойызға қарама-қарсы бағыт қарай шығып тұрады. Мадина, жауапты қабылдаймын. Электр пойызында түтін болмайды. Сонымен есеп 15-10. Бұл сайыста, бұл жарыста Алдамжар командасы жеңіске жетті. Яги, ештен кетпейді, әлі тағы бір екі айналым бар бізде. Ал біз әрі қарай жалғастырамыз. Қымбат көрермен, эфирде Дара жобасы әрі қарай жалғасады. Көріп тұрғандарыңыздай, Алдамжар командасы менің жанымда. Көңіл күй қалай? Өте керемет көңіл күйіміз. Енді араларыңызда Саша деген әдемі қыз бар екен. Иә, оны да байқадық. Саша, қалай келдің? Эмоция қалай? Бірінші кезеңнен неке сүрінбей өттіңіздер? Барлығы жақсы өтті, біздің дайындығымызды көрсеттік. Барлық командаларға сәттілік тілеймін. Олай болса, сіздерге сәттілік тілейміз, жеңіс тұғырынан көрінуіңізге тілектеспіз. Ал біздің жоба әрі қарай жалғасады. Барлық қатысушыларға сәттілік тілейміз. Кім жылдамда, кім жылдам, һәм кім ақылды болды. Соның нәтижесін шығарсақ экранға. Сонымен бірінші айналымда, бірінші кезеңде Алдамжар командасы 15 ұпай, Шабыт 15, Яги 10, Тәуекел 20 балл жинады. Сонымен бізде екінші кезең, ол 12 деп аталады. 12 кезеңінің ойын шартын жақсылап түсіндіріп өтейін, мұқият тыңдаңыздар. Қазір мына LED экрандарда 12 ұяшық болады. 12 ұяшықтың әр қайсысында бір-бір сұрақтан. Бірінші, жеңіл сұрақ,
орташа ауыр сұрақ, одан кейін өте қиын сұрақ. Соған сай 10, 15, 20 балдан беріледі. Және де сол уақытқа сай сіздерге уақыт беріледі. 10-ға 10, 15-ке 20, 20-ға 30 секунд дегендей. Түсінікті ғой, иә? Ортаға Шабыт командасы мен Тәуекел командасын шақырамыз. Тәуекел, Шабыт, 12 ойынын бастаймыз. Мұқият болыңыздар, 12 ұяшық назарларыңызға ұсынылады. Әр түрлі сала. Жантас, бәрі сізге байланысты. Команда капитаны болғаннан кейін қай ұяшық таңдайсыз? Бірінші әдебиет 20. Әдебиет 20. Кеттік. Орта ғасырда шығыс әдебиетінде бір ақын жырлаған тақырыпты кейін басқа ақынның қайта жырлауы немесе алғашқы шығармаға екінші ақынның жауап қату дәстүрі болған. Мысалы, Ләйлі Мәжнүн, Жүсіп Зілиха, Мың Бір Түн сияқты шығармаларды ақын шайырлар өзінше жырлаған. Бұл жырлау дәстүрі қалай аталып еді? Жауап бар ма? Біздің жауап соңғы нақты жауап емес, бірақ жаңағы толғау деп. Сонымен қабылдаймыз. Қабылдаймын жауабыңызды. Осы жауапты қабылдасаңыз болады. Жантас. Команда капитаны өз жауап беріп жатыр, мойнына үлкен жүк алып жауап берді, бірақ бұл жүк ауыр болған сияқты. Қате жауап, қате жауап. Тәуекелдіктер, Нұрхан, жауап бар ма сіздерде? Бізде жауап жоқ. Өкінішке қарай жауап жоқ. Енді Рүстем, Дастан сияқты шайырлардың мысалға оқысаңыздар, Низами, Физули, Шамси, солардың өзі жырларын оқысаңыздар, Назира деген дәстүр бар. Келесі, қайсы ұяшық таңдайсыз? Біздің команда кино 15 талады. Кино 15 талады. Кино 15. Қазақфильм киностудиясы қай жылы құрылды? Бізде тағы былай жоба мен алғанда жауап бар. Команда капитаны мен жауап берем. Жантас. Аха. Қазақ фильм киностудиясы біздің жобалауымыз бойынша 1938 жылы құрылды деп отырмыз. 1938 жылы Қазақ фильм киностудиясы. Иә. Жантастың жауабы дұрыс па әлде бұрыс па? Жарнамадан кейін білсек. Эфирде Дара ұлттық білім бәйгесі, біз 12 кезеңіне келіп жеткен едік. Жантас, Қазақфильм киностудиясы қашан ашылды деген сұраққа жауап берді. 1938 дейді. 1934 жылы ашылған. Жантас, жауап қате. Соңғы мүмкіндік. Біз қайтадан әдебиетке қол салу дұрыс көріп отырмыз. Әдебиет 15. Әдебиет 15. Олжас Сүлейменовтың атын кең танытқан атақты Аз Ия кітабында қандай көне шығармаға талдау жасалған? Біздің әкелеріміз Азияны жата жастана оқушы еді. Жантас, кім жауап береді? Бізде жауап бір ауыздан келісілді, келістік. Олжас Сүлейменов қазақтың белгілі ақыны. Қандай көне шығармаға талдау жасалған? Yeah. Адамға табын жер енді, үлкен поэмасы бар кезінде Гагарин бірінші ғарышқа ұшқанда. Дәл осы Азия кітабы ең танымал шығармаларының бірі. Онда жаңағы Егор жасағы туралы жыр кітабына көне жырлардың бірі. Соған талдау жасалған деп. Бұл жауапқа, Жантас. Иә. Yeah. Осы нұсқамыз. Бұл жауапқа, Жантас, тек қана сүйсіну керек деп ойлаймын. Дұрыс! Дұрыс, дұрыс.
Үш сұрақтың біреуіне жауап беріп, 15 ұпай еншілеу қуанарлық жағдай ба, жоқ жұбанарлық жағдай ма, оны қазір тәуекел командасы көрсетеді. Нұрхан, қай яшық таңдаймыз? Жауап беріңіз. Нұрхан байланысты ма? Біз топпен ақылдаса келе, ең-ең 10 деген яшық таңдаймыз. Ең-ең 10. Не болса да аздан бастайық дедіңіз ғой. Азда болса саз болсын, жауап дұрыс болсын. Кеттік. Әлемдегі ең әрі материкті атаңыз. Басыңыз. Ең әрі материк. Бұл сұраққа жауап беретін мен, әлемдегі ең әрі материк Евразия. Өй, дұрыс жауап бердіңіз ғой. 54 миллион квадрат метр. Өй десем, Нұрғаның екі көз, төрт көз болып кеткен жерде. Дұрыс жауап, дұрыс жауап. Нұрған, келесі яшық. Не де болса аздан көре берек десеңші. Әлде аттап өтесіздер ме? Біз топпен ақылдаса келе география 15 яшын таңдаймыз. География 15. Осы география оң жамбасымызға келеді ау деді ғой деймін Нұрхан. Сонымен география 15. Іле Алатауы мен Жоңғар Алатауын алғаш рет зерттеген қазақ ғалымы. Бізден бұл сұраққа жауап беретін Нұрайым. Біздің топтың ойынша бұл Шоқан Уәлиханов. Нұрайым бірінші рет жауап берді. Және бірінші рет дұрыс жауап берді. Өте жақсы. 25 ұпай еншіледі. Бір ойында 25. Өте жақсы көрсеткіш. Келесі яшық. Біз топпен ақылдаса келе, өзіміз жақсы жауап беріп жатқан ең-ең 15 яшығы. Ең-ең 15. Сұрақ. Әлемдегі ең үлкен тау мұздығын атаңыз. Әлемдегі ең үлкен тау мұздығы. Бізден бұл сұраққа тағы да жауап беретін Нұрайым. Біздің ойымызша бұл Хобарт мұздығы, немесе Хабарт мұздығы. Дұрыс атау осы. Айырмашылығы жоқ, сіз жауап бердіңіз. Хобарт, Хабарт. Әркім өз тілінде өзінен ыңғайлап айтады. Тәуекел командасы дұрыс таңдау жасады. Құттықтаймыз! Үш мүмкіндіктің үшеуінде тиімді пайдаланған тәуекел командасында 40 ұпай, ал шабыт командасы бұл жолы 15 ұпай еншіледі. Алға шыққан тәуекел командасы. Әрі қарай жалғастырайық. Тәуекел командасы, қош келдіңіздер. Көңіл күйлерің қалай? Керемет. Барлық сұрақтарға жауап беріп, риза болып отырмыз. 40 балмен мінеке алға шықтыңыздар, ия? Құтты болсын. Бірақ бұл әлде де соң емес қой. Әлде де күш салу керек, солай ғой. Әлі де тұрсамыз, үшінші кезеңнен сүрінбей өтеміз деген үміттеміз. Жақсы, ал біз Дара білім бәйгесінің барлық қатысушыларына сәттілік тілейміз. Білімді адамға сәттіліктің аса қажеті де жоқ деп жатамыз. Ал ол қаншалықты рас, қазір тексеріп көрсек. Екінші айналымның екінші командаларын шақырын келе, далдарыңызда Алдам Жар командасы мен Яги командасы. Алдамжар командасынан бастайық. Алдамжарлықтар. Мадина, қай ұяшық таңдайсыздар? Бізге 12 ұяшық шығарыңыздар. Командаңызбен ақылдасып, міндетті түрде таңдауыңыз сұраймын. География 10. География 10. Сұрақ. Жердің кішірейтілген нақты үлгісі қалай аталады? Жердің кішірейтілген нақты үлгісі глобус аталады. Дұрыс жауап бердіңіз, Мадина. Оны пай. Келесі қай яшық таңдайсыздар? Біздің таңдауымыз 21-ші ғасыр 10. 21-ші ғасыр. Неге 10-нан аспай қалдыңыздар? Жарайды, көрейік. Қай халықаралық ұйымның шешімімен 21-ші ғасыр ақпараттандыру ғасыры деп аталды?
біздің команданың жауабы Біріккен ұлттар ұйымы шешімімен 21-ші ғасыр ақпараттандыру ғасыры деп аталды. Барлық сұрақтарға өзіңіз жауап бересіз бе? Команданың шешімімен, иә? Ертең жауапкершіліктің бәрі мойныңызға іліп кетсе қайтесіз? Өкінбейсіз бе? Бірақ мен өкінетін қазірге ештеңке көріп тұрған жоқпын. Дұрыс жауап берді Біріккен ұлттар ұйымы. 20 ұпай. Қай үй ашық таңдайсыздар? Біздің таңдауымыз тарих 15. Тарих 15. Бірінші рет таңдап жатсыздар тарих 15-ті. Екінші дүниежүзілік соғысынан кейін ақш тарапынан батыс еуропа мемлекеттеріне экономикалық тұрғыда жәрдемдесу бағдарламасы, яғни еуропаны қайта құру бағдарламасы қалай аталады? Уақыт бітті. Біздің команданың жобалап алғандағы жауабы ұжымдастыру. Жауап қабылданды. Маршал жоспар деп аталады. Қате жауап. Енді ЯГИ командасы, сіздердің кезектеріңіз, қай үй ашық таңдайсыздар? Біз тарих 10-ды таңдағымыз келіп тұр. Тарих 10. Тарих 10-ды шығара қойыңыздар. 100 жылдық соғыс кезінде қолбасшы Жанна д'Арк бастаған жасақ 1429 жылы Францияның қай қаласын азат етті? Ерасыл кім жауап береді? Біздің топтан Нұралы жауап береді бұл сұраққа. Нұралы мырза. Жанна д'Арк азат еткен қала Орлеон болатын Францияда. Орлеон? Иә. Орлеон, жаңа айттым ғой мен. Кім қай қалада, қай тілде ыңғайлы солай айтылады. Орлеан деп те айтады, Орлеон деп те, иә? Орлеон. Орлеон. Жанна д'Арк бастаған жасақ 1429 жылы Францияның Орлеан қаласын азат етті. Дұрыс. Қай ашық? Біздің таңдауымыз тарихы 20-ға түсті. Оо, 10-нан 20-ға кеттік. 1995 жылы Еуропа одағына толық мүшелікке өткен Скандинавия елдерін атаңыз. Ерасыл кім жауап береді? Бейбіт. Біздің топтан Бейбіт жауап береді бұл сұрақтың жауабын. Бейбіт. Мындағы Еуропадағы дегеніміз бұл НАТО құрамы деп айтасақ болады. Онда көбіне кіретін не ол Скандинавия елдерінен Швеция және Норвегия болып саналады. Финляндия. Все, осы тауып. Бірінші бестікке кіретін қос мемлекет Швеция мен Финляндия жауап қабылданады. Дұрыс. Дұрыс. Ерасыл, қай ашық таңдаймыз? Біздің таңдауымыз спорт 15-ке түсті. Екі рет тарих болды, дос жолы спортқа кеттік. Өте оңай сұрақ. Әйгілі боксшы Мұхаммед Әлидің шын есімі кім? Азан шақырып қойған есімі. Біздің осы сұрақтың жауабына Нұралы жауап береді. Нұралы. Мұхаммед Әлидің шын есімі Кассиус Клей болады. Мұхаммед Әлидің шын есімі Кассиус Клей. Маған Нұралының бір қасиеті ұнайды. Жауап берсе, екі рет ойланбайды. Және бұл қасиет өте дұрыс қасиет. Дұрыс жауап бердіңіз. Нәтижесін шығаратын уақыт келген сияқты. Бұл жерден бәрі тайға таңба басқандай көзімізге анық көрініп тұр. Өкінішке қарай Алдамжар командасы алға шыға алмады. 20 ұпай, 45 ұпай мен екі есе алға шыққан ЯГИ-ді құттықтаймыз. Ендеше біз әрі қарай жалғастырайық. Ал ЯГИ командасы, қош келдіңіздер. Енді 45 балмен оза шаптыңыздар. Иә, сіздер үшін сұрақтар қиын болмаған шығар.
Басында бірінші кезеңде біз қызуғандылығымыздың кесірінен ойланбай жауап беріп, көп балл жинай алмадық. Бірақ екінші кезеңде командамыздың бірлігінің арқасында жақсы балға қол жеткіздік деп есептеймін. Дара білім бәйгесі елімізде теңдесі жоқ жоба. Сұрақ, дарадан не күтесіздер? Шыны керек, егер шын айтсам, бізге жалпы осы жерде өзіміздің білімімізді көрсетуге және универіміздің дәрежесін көрсетуге келген болатынбыз. Сондықтан жеңіске жету біздің мақсатымыз. Мақсат айқын, жетуге тілектеспіз сол мақсатқа. Ал біз Дара білім бәйгесінің барлық қатысушыларына сәттілік тілейміз. Сонымен екі айналым артта қалды. Төрт команда қазірге дейін қандай жеңіске немесе қандай жетістікке жетті, соны түгендейтін уақыт келген сияқты. Барлық нәтижені шығарсаңыздар. Алдамжар командасы 35 балл, Шабыт 30, Яги 25, Тәуекел 60. Ал бізде соңғы айналым жұмбақ жәшік. Жұмбақ жәшік ойынның шарттарын түсіндіріп өтсем, атына зат сай ойын, неге десеңіздер, командалар отыра салысымен ортаға қос бірдей жәшік әкелінеді. Жәшіктің ішінде не жатқан мен жұмбақтап айтуым керек. Соған командалар жауап беру тиіс. Егер сұраққа дұрыс жауап берсе, немесе бұрыс жауап берсе, жәшік ашылады. Ішіндегі айтылған зат дәл шықса, жауаптың дұрыс болғаны. Керісінше жағдайда қате жауап. Бұл ойында ойлануға 1 минут уақыт беріледі, ал жеңген дұрыс жауап берген командаға 30 ұпай. Қарсы тараптың қайта жауап беруіне ешқандай мүмкіндік жоқ. Түсінікті ғой. Ендеше ортаға Алдамжар мен Шабыт командасын шақырам. Шабыт командасы сіздерде 30 ұпай, Алдамжар 35. 30 ұпай еншілеулеріңізге зор мүмкіндік бар. Мүмкіндікті қалт жібермейік. Қарсы алыңыздар алдарыңызда жұмбақ жәшіктерді әкелейікші. Жантас, дайынбыз ғой. Дайынбыз. 30 балл. 30 балл. Оңай емес. Асықпай мұқият тыңдаңыздар. Сұрақ. Леонардо да Винчи, әлемге әйгілі адам, суретші, өнертапқыш, тағы басқа. Бұл кісінің ерекше кітабы бар, Лестер кодексі деп аталады. Су, жер және аспан істері жөніндегі трактат. Оны жазуға 4 жылын арнапты. Кітап ғылыми құндылығымен қатар бағасының қымбат болуы да ерекше. 1994 жылы Билл Гейтс 30 миллион 800 мың долларға осы кітапты сатып алған. Бұл кітапты өзге кітаптар сияқты бетін ашып оқи салу мүлдем мүмкін емес. Оған арнайы құрал керек. Ол құрал жұмбақ жәшікте жасырулы. Команда капитаны өзін жауап беремін. Бұл сұрақтың жауабы біз кілт деп отырмыз. Кілт, иә. Себебі жаңа кітапты ашу үшін белгілі бір кілт керек, бірақ ол қандай кілт екендігін білмейміз. Бірақ кілт деп отырмыз. Жантас, сіздің жауабыңызды қабылдаймын. Ендеше жәшікті ашатын уақыт келген сияқты. Жәшіктің беті бер жақты екен. Бұл расымен де бір құралды қолданбасаң оқылмайтын кітап.
Мұндай киелі қымбат кітапты адамдар 40 миллионға жуық ақшаға бекер алмайды ғой. Және оны күннің де қатысы бар оны оқу үшін. Күнде тікелей әсері бар. Соқтан да бұл құралдың аты күнмен шағылыстырып оқитын зат лупа емес. Бұл айна. Айналық тәсіл деп аталады екен, өкінішке қарай. Жауап бере алмадыңыздар, жауап дұрыс емес. Алдамжар командасы дайынбыз ба? Бірде Англияда садақшылар сайысы ұйымдастырылды. Бірақ қатты жаңбыр жауып кетіп, олар өнерін көрсетуге мүмкіндік болмай қалған еді. Жауының тоқтауын күткен садақшылар жақын маңдағы жылынатын жерге барады. Шай ішіп, әңгімелесіп отырып, арасында садақ оқтарында ермек қылады. Уақыт өткізу үшін сол кезде жаңадан жап жаңа спорттық ойын түрі пайда болды. Бұл қандай ойын? Мадина, уақыт бітті, кім жауап береді? Біздің командада жауап беретін Ансаған. Біздің топтың жауабы дартс. Ойнаты дартс. Егер де бұл сұраққа сіздер дұрыс жауап бермесеңіз де көп нәрсе өзгермейтін сияқты. 35 болып қала береді. Ансаған, ең жақсы көретін ойының қандай? Дартс. Англияда жаңбырдың кесірінен пайда болған спорт түрі. Өзі дартс, дұрыс жауап бердіңіздер. Нысанаға дөп дейді. Жаңа айттық қой, барлық мүмкіндікті осымен бітті деп ойламаңыздар деп 30 балл, 65 балл еншілердіңіздер барлығы. Біз әрі қарай жалғастырамыз. Соңғы айналым, соңғы кезең. Дәл осы сәтте кімнің жеңімпаз болатыны нақты шешіледі. Мен ортаға Яги командасы мен Тәуекел командасын шақырам. Жәшіктер әкелсін, жай жәшік емес, жұмбақ жәшіктер. Жәшік жұмбақ, сырты қара, іші аппақ болу мүмкін біреулеріңіз үшін. 30 ұпай алып берсе, алда жалда келесі айналымға өтетіндеріңіз анық. Өйткені біреуіңізде 55 балл, біріңізде 60 балл. Ал жауап бере алмай қалсаңыздар, күтпеген жерден ұтылуларыңыз бек мүмкін. Әрине мен оны сіздерге тілемеймін. Тілегім де келмейді. Яги. Ерасыл, дайынбыз ба? Иә, дайынбыз. Мүлдем сеніміз шықты ғой. Иә, дайынбыз. Қорқынышты шықты ғой. Сұрақ. Қазақстанның мемлекеттік туының авторы Шәкен Ниязбеков бәріміз білеміз. Шәкен ағаның тағы бір өнертабысы бар. 1960 жылы Ленинград Сурет Академиясында оқып жүргенде жасаған дүниесі жұртты қатты таң қалдырады. Осы өнертабысымен 1964 жылы Чехословакияда өткен халықаралық байқауда бас жүлдені жеңіп алды. Кейін осы өнертабысы қолды болып, ақыры Жапон жансызы алғанын мойындайды. Жапон жансызы алғанын мойындайды. Өтемақы ретінде Шәкен Ниязбековке қомақты қаржы төлейді. Бұл заттың игілігін қазір бүкіл әлем көріп отыр. Ол не? Ерасыл, уақыт бітпей жатып, батырманы бастыңыз. Кім жауап береді? Біздің топта
Асия жауап берсін. Біздің ең үлкен жауапкершілікті Асияға бердіңіз ғой. Біздегі жауап ол жобалап алғанда ол бізде кисточка қылқаламдар деп ойлаймыз. 1960 жылғы ойлап табылған жаһан игілігі бүкіл әлем қолданылып отырған. Сонда 1960 жылға дейін қылқалам болмаған ғой, иә? Жауап қабылданды. Жапон жансызы қолды құлған Шәкен Ниязбековтің өнер туындысы дейміз ба, техникасы дейміз ба, жоқ әлде қылқалам дедіңіз, иә? Қылқаламы дейміз ба? Ол теледидар пульті. Жауап дұрыс емес. Тәуекелдіктер, дайынсыздар ма? Дайынбыз. Үлгерімін нашар студенттерге арнайы құрал ретінде жасаған дүниесі оған танымалдық пен шексіз байлыға келді. Миллионер болды. Оның өнер табысы әлемге таралды. Сиқырлы зат КСРО-ға 1981 жылы келді. Оны шығару құқығын кеңес одағы 3 миллион долларға сатып алған. Дүкенде бір адамға тек 2 данасы ғана сатылып келді. Ол әлемде көп сатылатын ойыншық. Атауы өнертапқыштың есімімен тікелей байланысты. Қара жәшіктегі сиқырлы зат не? Бұрын тоқтаттыңыздар ғой, деймі? Иә. Сонымен Нұрхан, біздің топтан жауап беретін бұл сұраққа Бекболат. Бекболат. Бекболат әлі бірде бір рет қате жауап берген жоқ қой, деймі? Қателеспесем. Иә. Иә, қателескен жоқ Бекболат. Осы шешу сұрақтың жауабы, яғни осы кеңес одағы 3 миллион долларға сатуға мүмкіндік алған тауар мен ойыншық. Сатуға емес, сатып алған. Сатып алған ол кубик Рубик ойыншығы деп ойлаймын. Сіздер байқасаңыздар, бұл ойында әрбір сөзге жіті мән беру керек. Иә? Әрбір сөзге. Өйткені ойыншық деп айттық. 3 миллион доллар деп айттық. Оны миллионер қылды дедік. Сонымен сіздің жауабыңыз, соңғы жауабыңыз. Микрофон әлі сіздің қолыңызда? Иә, мен сол жауапта қаламын. Кубик Рубик. Иә. Нұрхан, иә, қолдарыңызды ұстап алғандарыңыз дұрыс, өйткені. Эрно Рубиктің ойлап тапқан ойыншығы Кубик Рубик. Тоқсан ұпай мен тәуекел топ жарып алда келе жатыр. Барлық командаларды, барлық топтарды ортаға шақырғым келеді. Келіңіздер! Осы орайда дара білім бәйгесінің сұрақтарын әзірлеуге атсалысқан ұлттық тестілеу орталығына алғыс білдіреміз. Бағдарламаның бас демеушісі Теңіз Шевройл компаниясы. Сонымен барлық ойынды 4 құраманың ойынын қорытындылайтын кезге келдік. Алдамжар, Шабыт,
Яги, Тәуекел есімді командалар бүгін бақ сынаған еді. Баршасына қошемет көрсетіп қояйық. Қатырақ, бәрі де қошеметке лайықты, бәрі де білімді, барын салды. Бұл жерде иә, біліммен қатар интеллект және сәттілікте кейде рөл ойнаған көрдік. Сонымен Алдамжар командасы 65 ұпай. Шабат 30. Яги 55. Тәуекел командасы 90 ұпай. Бізде келесі айналымға шығатын командалар Тәуекел мен Алдамжар командасын құттықтаймыз. Ойсыз оқу қатер, оқусыз ой бекер екен ешқашан ұмытпайық. Бүгінгі эфир тізгін ұстаған Ерғанат Көп жасар, көп жасайық. Келесі эфирде жүздескенше сау болыңыздар.